Жаз саяхат маусымы демалысын шетелде өткізгісі келетін ақтөбеліктердің саны жыл сайын артып келеді. Қаламыздан қай елдерге тікелей рейс бар? Турлардың бағасы қанша? Әріптестерім біліп келді. Ақтөбеден тікелей Мысырға және Түркияға бара аласыз. Жаз кезінде Анталияға сұраныс жоғары. Ал қыста тұрғындар Шарм Эль-Шейхқа баруды жөн санайды. Қос елге де бір апталық турдың орташа бағасы 500 мың теңге. Турларда билет, қонақ үй, медициналық сақтандыру және тамақ қамтылған. Ал экскурсияларды туристер өз талғамына қарай таңдап, бөлек төлем жасайды. Себебі демалушылардың қалауы әртүрлі. Кейбір туристер бар уақытын теңіз жағасында өткізуді қаласа, кейбірі пирамидаларды қарап, сауда-саттық және емдеу орындарын аралап, демалысты көп қозғалыспен өткізгісі келеді. Қазір Әлия Молдағұлова әуежайында 5 халықаралық бағыт бар. Оған біз атаған Анталия, Шарм Эль-Шейх қалалары және Стамбул, Доха, Пхукет бағыттары кіреді. Кейінгі екеуі тек маусымдық рейстер. Дәл қазіргі уақытта Анталияға барушылар көп. Сондықтан бұл бағытта Ақтөбеден жолаушы тасымалдайтын әуе компаниялары да көбейді. Қазір Анталияға көп баруда, жаңа айтқанда айтып өткендей, 3 әуе компания орындайды. Флайерстан, Turkish Airlines және Скат. Бұған дейін тек Скат орындаған, қазір аптасына 5 рейстен осы 3 әуе компания орындайды. Қаламыздағы турфирмалардың біріне барып, демалысты қанша уақыт бұрын жоспарлау керегін білдік. Мамандардың айтуынша, визалы режимдегі елдерге бару үшін жарты жыл бұрын құжат жинай берген абзал. Ал визаны қажет етпейтін елдерге 2 күн қалғанда да құжатыңызды рәсімдеп үлгересіз. Почему Анталия и Египет привлекательны? Неліктен Түркия мен Мысырға сұраныс жоғары? Себебі бұл елдерге бару үшін халықаралық төлқұжаттың болуы жеткілікті. Бала тек әкесімен не анасымен саяхаттаса, екінші ата-ананың сенімхаты да қажет емес. Ал Алматы арқылы Еуропа мемлекеттеріне барғыңыз келсе, балаңызға екінші ата-анадан сенімхат, жұмысыңыздан арнайы құжат, банктен арнайы рұқсат қағаздар керек болады. Көп уақыт алады. Мәселен, қазір мен Австралияға барғысы келетін ақтөбеліктің құжаттарын рәсімдеп жатырмын. Бұл күрделі. Ал өзге қалалар арқылы шетелге саяхаттаймын десеңіз, отандастарымыз кейінгі кезде Қытай бағытын жиі таңдайтынын біле жүріңіз. Себебі қазір аспан асты еліне визасыз баруға болады. Китай едут и на лечение. Қытайға саяхаттауға да емделуге де сауда мақсатында да барады. Қазір Алматыдан Хайнян қаласына жатындар көп. Егер Мысыр, Түркия, Біріккен Араб Әмірлігі, Таиландты көрген болсаңыз, Қытайды көруге кеңес берем. Немесе Тбилиси мен Бакуге барыңыздар. Бұрын бұл екі бағытқа Ақтөбеден тікелей рейс бар еді. Қазір өкінішке қарай ол рейстер жабылып қалды. Атап өткеніміздей, өңірімізден Түркия мен Мысырға барушылар көп. Дегенмен турфирма директорының айтуынша, көпшілік бара бермейтін елдерге де сапар жоспарлап отырған ақтөбеліктер бар. Ол елдер Танзания, Аргентина, Бразилия және Коста-Рика. Нұрбол Жауынбаев, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.